Ал облыстық балалар ауруханасында болған келеңсіздікке қатысты қызметтік тексеру жүргізіліп жатыр. Ақылаттылардың әрекетіне былайғы жұрт айтпағанда басшылардың өзі аң-таң. Қызметтік тексеруден соң кемшілікке жол берген мамандар тиісті жазасын алатын болады. Облыстық балалар ауруханасына аллергия белгісімен түскен 12 жастағы ұл баланы дәрігерлер коронавирус жұқтырған науқаспен бір палатаға жатқызып қойған. Оның үстіне КВИ анықталған 13 жастағы науқас қыз бала екен. Ұл мен қыздың бір палатада жатуы қағидаға мүлде сай келмейді. Ал сау баланы неліктен науқас қыздың жанына жатқызғанын қазір тиісті мамандар анықтап жатыр. Қызметтік тексерулер басталып кеткен. Соның қорытындысы бойынша шешім қабылдаймыз дейді облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшылығы. Енді соны қазір қыз бала мен ұл баланың бірге жатқан жаңа фильтр, прион покойдағы фильтрдегі болған нәрсені енді қазір өзіңіз айтып кеттіңіз ғой. Мен де бағана айтып кеттім жаңа соны қызметтік расследование өткізгеннен кейін, бірақ сол бір шешімге келгеннен кейін тағы да хабарлаймыз сіздерге. Сол қызметтік расследование жасап өткеннен кейін. Қазір оны айтамаймын. Өз көзімен көрмегеннен кейін, қазір комиссияның мүшелерін бәрін соны толық анықтап көріп, соң кейін бізге бір шешімге қабылдауға соның бәрін результаттарын алып келеді деп ойлаймын.